Бәріне сәлем. Бүгін бізде шындық немесе жалған ойынын сіздерге қызықты сұрақтар қоятын боламын. Барлығы 21 сұрақ, табуға 7 секунд. Сіз білмейтін қызықты сұрақтар болады. Бұл ойынды достарыңызбен ойнасаңыз болады. Ең қызықты кеттік. Мен бастаймын. 8 аяқта 2 жүрек болады. Жалған. 8 аяқта 3 жүрек болады. Қай біреуі жүзген кездегі айналымда болады, екеуі жүректегі қан айналысын итеріп тұрады. Найзағай ешқашан бір жерге 2 рет тұрмайды. Шындық немесе жалған. Бұл толықтай жалған. Найзағай кез келген жерге ұра береді, оның тоққа жақындығы болса, ешқайда бұрылмай кете береді. Балаларда үлкендерден гөрі сүйектері көп. Бұл толықтай шындық. Туылған кезде нәрестенің сүйегі 300-350 болады, ал ересектердікі 206. Өмір бақи. Су сиырдың терісі қызыл түсті. Бұл шындық. Су сиырды сипасақ тері емес, бұл май, ал су сиырлар ыстықты жақсы көре бермейді. Страус қауіп сезген кезде басын құмға көміп алады. Бұл жалған. Шын мәнінде страус басын құмға тықпайды. Ол тек қана еңкейеді. Содан кейін өзін Қолтырауындар ағаштардың үстіне шыға алады ма? Шындық немесе жалған. Бұл таза шындық. Қолтырауындар 6 метрлікке немесе 4 метрлікке көтеріледі. Ол салмағына байланысты.